Сәлеметсің бе, қымбатты оқушым. Бүгінгі түсіндіретін сабағым 83-ші сабақ. Сабантой түсінділік тақырыбын жалғастырамыз. Енді бірінші есепте былай дейді. Сабантой мерекесі қашан өткізілетінін анықта. Сабантой деген мереке, ол күзде егін жинағаннан кейін тойланатын мереке. Ол шамамен 20-ші ғасырдың 90-шы жылдарынан бастап, Татарстан Республикасында мемлекеттік деңгейде аталып өтіледі. Әр түрлі спорттық жарыстар өткізіледі бұл кезде. Біздің Наурыз мерекемізге ұқсас, иә, Сабантой демек егін жинағаннан кейін өткізілетін мереке. Енді түсімді өлшеуге арналған шама бірліктерін тап. Түсім дегеніміз не бізде? Иә, ол түсім дегеніміз м тең түсімділіктің ауданға көбейтіндісі. Демек түсім ол бізде қанша? Масса деген сөз ғой, иә? Демек массаның өлшем бірліктері міне 8 тонна, 5 центнер, 500 килограмм, иә? Ал мына километр, метр, сантиметр, дециметр дегендер ол бізде ұзындық, арақашықтық 6100 килограмм. Иә, осы үшеуі түсімді өлшеуге арналған шама бірліктері дейді. Теңсіздіктер құрастыр 8 сағат 26 минуттен уақытқа байланысты. Енді 8 тонна, мысалы 5 центнер, 500 килограмм. 500 килограмм 5 центнер, 5-ке 5-ті қоссақ мына жер сонда бізде 10 центнер болады. Ал 8 тонна деген ол бізде 80 центнер. Демек 8 тонна үлкен болады екен. Енді 6100 килограмм ол қанша болады? Және 5 центнер 500 килограммды салыстырсақ болады. 5 центнер 500 килограмм, 500-ге 5 қоссақ 1000, ал мынау 6500 болады. Енді тағы да қайсысын салыстыруға болады? Осы сияқты тағы да 8 тонна мен 6100 килограмды. 8 тоннамыз бізде 8000 килограмм. Демек 8 тонна барлығынан үлкен болады екен. Енді өсірілетін дақыл келесі есепте дейді. Бидай 1 гектардан 20 центнер алынады. Барлық 35 гектар жерге егілген болса, онда қанша болады? Біріншісінің жауабы 20-ны 35-ге көбейтеміз. 2-ні 35-ге көбейтсек 70, оны 1-ні қоямыз. Жалпы 35 гектардан 700 центнер өнім алынады екен. Енді екінші 810 центнер алынды, иә? Ал мына жерде қанша болды? 18 центнер гектарынан қанша егістіктің ауданы табу керек? 810-ді 18-ге бөлеміз. Сонда 81-дің ішінде 18 4 рет бар. Көбейтетін болсам 72, 9 болады. 0-сіз 9-дың ішінде 5 рет, 90-ның ішінде 5 рет бар. Мұны қалдықсыз. Сонда барлығы күріш 45 гектар жерге егілген екен. Енді картоп жалпы 1000 центнер алынды. 100 гектар жерден 1000-ді 100-ге бөлетін болсақ, сонда 1 гектардан 10 центнер өнім алынды деген сөз. Үшінші есепті шығар. Бір фермердің егін алқабындағы бидайдың түсімділігі 14 центнер гектарынан. Түсімділігі 14 центнер гектарынан. Екіншісінікі 19 центнер гектарынан. Егер олардың әр қайсысы бірдей 5320 центнерден бидай түсімін алған болса, екі фермерге қандай ауданы, қандай жер бөлінген? Олардың өнімділіктері әртүрлі болса да, ең соңында алынған өнім бірдей. Демек олардың жер телімдерінің ауданы әртүрлі болып тұр деген сөз. Енді олар бидай түсімін М тең болады, екеуі бірдей алды, иә? 5320. Енді S1-ді табу үшін не істейміз біз? M-ді бөлеміз, иә? T1-ге. S2-ні табу үшін не істейміз? M-ді бөлеміз T2-ге. Сонда 5320-ны бөлеміз 14-ке және 5320-ны бөлеміз 19-ға. Баған түрінде бөлейік. 5320-ны 14-ке бөлетін болсақ, 53-тің ішінде 14 3 рет бар. 3-ті 4-ке көбейтем, 12 бір ойда, мына жер 42. Сонда 11, 112-нің ішінде 8 рет бар. 12, мына 112. Сонда 0-ді. Сонда бірінші жер телімі ол бізде қанша болады екен? Біріншісі, сонда S1 бізде болады екен 380 гектар. Бірінші жер телімінің ауданы 380. Енді екінші жер телімі кішірек, өйткені одан түсімділігі артығырақ болып тұр. 19 2 рет бар. 3-тен берсек 57 болып кетеді. 38. Сонда мына жерде 5 15. Енді қараймыз, соңында 2-ге аяқталуы үшін біз 9-ды қаншаға көбейтуіміз керек? 9-ды 8-ге көбейтуіміз керек. 8 жердегі 9-ымыз 72. Мынау 8 болады да, ойдағы 7 мен бізде 152, сонда 280. Сонда екінші жер телімінің ауданы 280 гектар екен. Сонда қараймыз, бірінші жер телімі мен екінші жер телімінің аудандары әртүрлі болғанымен,
аудандары да әртүрлі, түсімділіктері де әртүрлі. Дек, бірақ екіншісінің ауданы кішкентай болғаны мен түсімділігі көп болғандықтан ең соңындағы бізде қанша болып тұр, алынған өнім бірдей болып тұр. Екіншісінікін қараймыз, ауданы кішкентай, бірақ түсімділігі артық. Біріншісінің ауданы үлкен болғанмен түсімділігі азырақ болып тұр. Теңдеулерді шеш дейді. Міне, төрт теңдеуді жазып алдық. Енді не істейміз? Біз бірінші мына теңдеуде b бөлінген 8 дейімізде мына теңдіктің оң жағын қосып аламыз, иә? Баған түрінде қосып алсақ болады. Болмаса бірден осы тұрған тұрысында міне 3-ке 7-ні қосамын, тең болады. 0 1 ойда, 1 мен 5-ті қосам 6 ойдағы мен 7, 2 мен 8-ді қосам 10 тағы 1 ойда. Одан кейін 7 мен 5-ті қосам 12, ойдағы мен 13 тағы 1 ойда, 2 мен 3-ті қосам 5, ойдағы мен 6, 63070. Енді осы жерден бұны табу үшін не істеймін? Белгісіз, б белгісіз болған кезде, бірінші тұрған бөлінгіш белгісіз болған кезде, онда көбейту амалы арқылы табамын. Енді 8-ді 0-ге көбейтсем 0 болады, 8 жердегі 7, 56, 8-ді 0-ге көбейтсем 0, ойдағы 5 түседі. Одан кейін 8 жердегі 24, 2 ойда, 8 жердегі 6, 48, ойдағы мен 50. Сонда б тең болады 504560, орнына қоямын. 504560-ты бөлемін 8-ге, тең болады 27213 қосу 35857. Сонда жауабы 63070 тең 63070. Міне бірінші теңдеу шықты. Екіншісінде қараймыз. Не істейміз? Мына белгісізі бар өрнек мынаған тиіспейміз. Бұл ең соңында орындалатын нәрсе, иә? Демек, көбейту амалы бірінші орындалады деп мына жаққа бөліп жіберуге, көбейтіп жіберуге болмайды. Біз бұл белгісіздің қасында жақшаның ішіне ең соңында орындап, оның қасындағы тиіспейміз. Жай есептеулерден керісінше болады теңдеулер. Есептеулерді егер бөлу, көбейту бірінші орында болса, теңдеулерде керісінше мына азайтудан кейін орын, азайту мына жаққа бізде қосу болып барады. 45 қосылған 39. Енді 32 азайтылған m, көбейтілген 6 тең, екеуін қосатын болсам 84 болады. Енді мына жақшаның ішін ең соңында орындаймыз. Негізі жай есептеу болса бірінші жақшаның іші орындалатын еді, ал теңдеуде керісінше 84-ті 6-ға көбейту амалы бөлу болып өтеді. 32 азайтылған m тең, 84-ті 6-ға бөлсем 14 болады. Енді кәдімгі қарапайым теңдеу болды осы жерден. 32-ден 14-ті азайтатын болсам, m тең болады 18-ге. Міне орнына енді қойып жазамын. 32 азайтылған 18, көбейтілген 6 азайтылған 39, сонда тең болады 45-ге. Жауабы астына жазып қоямын. 45 тең 45 деп. Келесі 93. Мына жерде дәл жаңағындай 93 көбейтілген z тең, бөлуді орындап аламын. 43-тің ішінде 7 неше рет бар екен, біз бөлетін мына жерге баған түрінде бөліп алайықшы, болмаса жоғарыға. Иә? Мына жерге жазып алайық. 43617-ні бөлемін 7-ге. 43-тің ішінде 7 6 рет бар, ал жердегі 7 42, 16-тың ішінде 7 2 рет бар. Сонда жер 14 болады. 2 21-дің ішінде 3 рет бар. 21, 0 болады, 7-нің өсі, оның ішінде 1 рет бар. Міне қалдықсыз. Сонда 6231 болады екен. Енді осы жерден z-ті табатын болсам, 6231-ді 93-ке бөлемін. Z тең болады 6231 бөлінген 93. 623-тің ішінде 93, 7 жердегі 9-ымыз 63 қой, 630-дан асып жетпейді. Онда 6-дан берем, 6 жердегі 3-ім 18, 1 ойда, 6 жердегі 9, 54, ойдағы мен 55 болады. Енді 3-тен 13-тен 8-ді зайтсам 5, мына жерде 1 қалды, 11-ден 5 зайтсам 6, 65. 651-дің ішінде бізде неше болады? 7 рет болады. 7 жердегі 3, өйткені соңында 1-мен аяқталып тұр, 7 жердегі 3 ол 21. 2 сойды, 6 жердегі, 7 жердегі 9, 63, ойдағы мен 61, 65. 600. Сонда z тең болады 67-ге. Енді орнына қойып жазам. 93 көбейтілген 67 тең болады 43617 бөлу 7. Сонда жауап 6231 тең болады 6230 дейді. Екі саяжай иелеріне таңқурайдың түсімі бірдей. Олар бірге 490 кг таңқурай жинады. Егер саяжай иелерінің бірі 400 түп, екіншісі 300 түп таңқурай отырғызған болса, онда таңқурайдың түсімділігі қандай дейді. Түсімділікті әр түптен граммен көрсет дейді. X әр түптен алынатын таңқурайдың түсімділігі болсын. Енді біз не істейміз? 400 мына граммен көрсететін болсақ,
490 kilogram дегенimiz ол бізде қанша болады? 49000 грамм болады, иә? Демек, не істейміз? 49000-ды бөлеміз 400 қосылған 300-ге. Сонда 49000-ды бөлеміз, 490000 болады. 490000 грамм болады. Өйткені 1 килограмда 1000 грамм бар. 490 килограмм ол 490000 болады. Сонда 490000-ды бөлетін болсам 700-ге, мына 2 нөл қысқарып кетеді. 4900-ды 7 49 7 бөлсең 7 700 грамм алынады. 700 грамм бір түп таңқурайдан, иә? Сонда 400 түптен әр қайсынан 700 граммнан алынатын болса 4 жердегі 7 28 1 2 3 4 280000 грамм дегеніміз 280 килограмм. Екінші 300 түп 700 граммнан бұл болады 210, міне 210000, сонда 210 килограмм. Барлығын қосқан кезде қанша болады екен? 490 килограмм болады екен. Енді бұл жерде түсінділікті әр түптен граммен көрсетеді. Сонда бір түптен бізде 700 грамм таңқурай алынады екен. 700 грамм таңқурай алынады екен. Енді дәл осылай келесі 70 килограмм бүлдірген алады бір сотық жерден. Егер бірінші жер телімінен 75, екінші жер телімінен 135 алады жинаған болса, онда ол бүлдіргенге қанша сотық жер бөлген дейді. Сонда не істейміз? 135-ке 75-ті қосып, оны 70-ке бөлеміз. Келесі есеп 6-шы. Қызылшаның түсінділігі орташа есеппен 25 тонна гектарды құрайды. Бірақ жақсы күтім жасалса және суарылса 50 тонна гектардан да алуға болады. Жақсы күтім жасалса, жасалған жылда қызылшаны 30 гектар жерден қанша есе тонна артық жинауға болады? Енді қараймыз. 30 гектардан егер де 25 тонна гектарынан алатын болса, 75-750 тонна алады екен. Ал егер жақсы күтім жасалса, 50 тоннадан қанша болады? 115-1500 тонна. Сонда қанша тонна қызылшаны? Қанша есе тонна? Сонда 1500-ді бөлеміз 750-ге, 2 есе артық жинауға болады. Болмаса қанша тонна қызылшаны артық жинауға болады десе, естейміз 1500-ден 750-ді азайтамыз. Сонда болады 750 тонна қызылшаны артық жинауға болады екен. Келесі 7-ші есепте шешу бойынша есептің берілуін жаз, иә. Өзіміз біз есеп құрастыра берсек болады ойдан. Мысалы 25 гектар 25 центнер 1 гектардан 5 гектарға бидай отырғызылды. Барлығы қанша? 125 тонна, болмаса 25 тоннадан 1 гектарынан деп айтуға болады, иә. Одан кейін мынаны да дәл осылай 35 көбейту 105 тонна 3 гектардан. Дәл осылай айта беруге болады. 3 гектардан әр гектарынан 35 центнер ал 35 тоннадан алынған болса, барлығы сонда массасы бізде 105 тонна жиналды деп айта берсек болады. Енді келесі өзіміз есеп құрастырамыз оған. 8-ші диқаншы тары суару үшін 6 жігітті ертіп келеді. Ол барлық жерді қадамда бөлшеп шығады. Бірінші жігітке осы жердің 7-тен 1 бөлігін қадамда бөлшеп береді. Екінші жігітке қалған жердің 6-тан 1 бөлігі тиеді. Үшінші жігітке одан қалған жердің 5-тен 1, 4-шіге қалғанының 4-тен 1, 5-шіге қалған жердің 3-тен 1, 6-шыға одан қалған жердің 2-ден 1-ін өлшеп береді. Ең ақырында 7-ші болып өзіне 3 қадам жер тиеді. Арықтың ұзындығы қанша болған? Диқаншы жерді жігіттерге қалай бөліп берді дейді. Басында қанша 6 жігітті ертіп келеді. Бірінші, ең ақырында 7-ші болып өзіне 3 қадам тиеді. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші, алты жігіт бар, және 7-ші өзі, иә. Өзіне қанша тиеді? Өзіне 3 қадам. 3 қадам. Енді қараймыз. 6-шыға одан қалған жердің 2-ден 1-ін өлшеп берсе, онда өзіне 7-ші болып қанша қалады деген сөз. Өзіне де 2-ден 1-і қалды деген сөз. Өзіне де 2-ден 1-і қалды. Демек, 3 қадам ол жартысы болса, 6-шыға да онда 3 қадам берді деген сөз. Екеуі қосылып, 6-шы адаммен олар 6 қадам алды екен. 5-шіге 3-тен 1-ін берген болса,
Демек, мына екеуі нен бөлек үштен бірі болса, онда бесіншіге де үш қадам берді деген сөз. Өйткені, мына бесінші адам үш қадам алса, үштен бірін, мына екеуіне 6-7-ге үштен екі бөлек қалды. Бұнда есептерді соңынан бастап шығарамыз. Ал 4, демек, мына үшеуі барлығы қосылып 9 қадам алған болса, бұл бір бүтін, е? Онда 4-ге қалғанның 4-тен бірі тиді. Ал демек, мынау 4-тен 3-ші деген сөз. Демек, мынау бізде қанша болады? Бұл да 3 қадам, 4-тен 1-і. Міне, барлығы 3 қадамнан 4-ке бөлді де, міне, 4-тен 1-ін мына жаққа берді де, оның 4-тен 3-ін қалдырды. Осы 4-тен 3 9 бөлікті тағы да 3-ке бөлді де, 3-тен 1-ін 5-шіге берді де, 6 қадамды қалдырды. Осы 6 қадамның 2-ге бөлді де, 1 жартысын 2-ден 1-ін өзіне қалдырды. Одан кейін 6-сына берді. Енді мынаның барлығы 12 болды, иә? 12 қадам болды. 3-ге қараймыз. 3-ші жігітке одан қалған жердің 5-тен 1-ін берді. Яғни, нағанда бізде 3 қадам беріпті, 15 қадам болды. 2-ші жігітке 6-дан 1 бөлігі, яғни бұғанда 3 қадам берді. Ал 1-ші жігітке 7-тен 1 бөлігі. Демек, барлығы 3 қадамнан бөліп алыпты деген сөз. Барлығы 3 қадамнан бөліп алған болса, жауабы бізде сонда болады екен. Барлығы 21 қадам. Жер болды. Жігіттерге қандай жер бөліп берді дейді. Арықтың ұзындығы қанша қадам болған? Арықтың ұзындығы 21 қадам болған. Жігіттерге қалай бөліп берді? 3-3 қадамнан және өзге демек бәріне теңдей бөліп берді. Егер есеп 21 қадамды жетеу теңдей бөліп алды десе, өте оңай болып қалады. Сондықтан мына жерде осындай күрделендіріп берген. Енді қараймыз. Біз енді осыны былай жасайықшы. Қайттан басынан бастап тексеріп көрейікші. 6 жігіт ертіп келді, иә? Барлық жердің бірінші жігітке 7-тен 1 бөлігін 21-ді 7-ге бөлсек 3 қадам болады. Сонда қалғаны қанша болады? Бірінші жігітке 21-ді 7-ге бөлді де 7-тен 1 бөлігі 3 қадамды бірінші жігітке берді. Сонда қанша қалады? 21-ден 3-ті алсам 18 болады. Екінші жігітке осы 18-дің 6-дан 1 бөлігін берді 3 қадам. Сосын 18-ден тағы да 3-ті алса 15 болады. Тура солай кете береді. Демек, әр қайсына 3 қадамнан беріп шыққан екен. Енді келесі диаграмманы оқы, әр жемістің массасын анықта. Алма бізде жартысы екен. Иә? Қызылмен белгіленген. Ал алмұрт, демек, алма 500 болса, мына қалғаны түгел 500, иә? Онда со қалғанның жартысы алмұрт. Демек, 500-ді тағы да 2-ге бөлсек, алмұрт 250 кг. Мына жақта 250 қалды. Жартысы шабдалы, жартысы қара өрік. 125 кг шабдалы, 125 кг қара өрік болады екен. Енді түсім мол болған жылы фермер 18 центнер гектардан, ал түсім аз болған жылы тек 8 центнер гектар жинады дейді. Егер бидайға 300 гектар жер бөлінген болса, ол осы жылдардың әр қайсысында бидайдан қанша түсім алған дейді. Демек, әрқы тек қана көбейте саламыз, 300-ді 18-ге көбейтеміз, және 300-ді 8-ге көбейтем, 3-ті 18-ге көбейтем, 54, 5400 центнер бидай жинаған. Ал мына жерде 2400 центнер бидай жинаған. Мынау түсім көп болған кезде, мынау түсім аз болған кездегі алған.